сіздермен бірге мен Арда. Бүгін мен сіздерге өзімнің жасаған механический домымды көрсететін боламын. Бүгін мына механический кәдімгідей қарағандай кәдімгі үйге ұқсайды. Кәдімгі вниманияда үй. Кіретін кезде жазылып тұрады дом Арда. Тек Ардақтың үйі деген сияқты. Және біріншінде мына свет тұрады. Свет қосамыз, үйге түн болып жатса. Сосын міне кәдімгідей верстак, печка, бәрі бар. Кәдімгі түсінде ешқандай кәдімгі үйлерге айырмашылығы жоқ. Енді бұда потайный жерге түсу үшін мәшітке красный қойды мәшітке түсеміз. Сосын мәшітте мынандай ход ашылады. Міне бұл ход типі біздің бөлмеміз болады. Міне өтіріктің мәшітте ұйықтайтын боламыз. Мәшітте пластинкадан өлең тыңдаймыз түнде. Пластинкадан. Сосын тағы да басқа жерге бару үшін мәшітте кішкентай вагонет бар, ешкім білмейді. Мәшітке барамыз, сразу жүгіреміз. Мынаны басамыз, әйтпесе істемесек, мынау қайта өзіне жабылып кетуі мүмкін. Және бұл жерде зачарование болады. Зачарованиеден андай зачаровать етуге болады. Алмазының заттарын. Және мынау рычаг өткісті, рычагты басқасақ, ашылады. Бұда раздатчикта мынандай не бар. Опыттың көбейеді, сосын бар нәрсеге көп істеп алады. Қайттан таған. Мысалы мынау базар. Ең соңғы не? Комнатта базар деп аталады. Міне бұда свет жандыру үшін былай. Сосын бар. Типа сувенир сияқты базарда. Базар сувенир болған. Сосын мынаште кейде заттарды изумруд сатады. Изумруд, броня, стрела, ножница, өзіңіз сататын заттар. Енді қайтадан барлығын қайтып жүрмес үшін мәшетке бір кнопкасы қойдым, назад артқа қарап, ең біріншіне. Міне болды. Осы менің жасаған механический домым. Ұнаса лайк басыңыздар, каналға сау болыңыздар.